Шымкентте жүкті әйелдер арасында аурушаңдық асқынып тұр. Қазір COVID жұқтырып, өкпесі қабынған 200-ге жуық келіншек ауруханада жатыр. Бұл туралы бүгін ақпаратты коммуникациялық орталықта өткен баспасөз мәжілісінде айтылды. Ақ халаттылар COVID орталықтарындағы науқастардың жағдайы мен жедел жәрдем қызметіндегі ахуал баяндады. Қалалық перинаталдық орталыққа соңғы тәуліктерде коронавирус және пневмония ауруларына шалдыққан 160 жүкті әйел түскен. Оның үшеуі аса ауыр жағдайда жансақтау бөлімінде жатыр, дейді ақ халаттылар. Ал біреуі қайтыс болыпты. Жүкті әйелдерді қауіпті дерттен емдеу қиынға түседі екен. Мамандар инфекция іштегі шаранаға кері әсер етіп, баланың өміріне қауіп төндіреді деп алаңдайды. Там степень поражения до 90%, да, Бахарович? Они находятся в инфекционном сценарии в ГИЦе. Әсіресе 22 аптадан кейін әйел ағзасына көп жүк түскен уақытта аталған аурумен күресу қиынға соғады. Сондықтан үйіңізде екіқабат әйел бар болса, міндетті түрде вакцина алыңыздар. Себебі жүкті әйелдерді иммун тапшылығы жоғары болғандықтан ауру қауіпі де жоғары. Өкінішке қарай вирус жұқтырған көптеген жүкті әйелдердің сәбиі ішінде тұншығып қайтыс болып жатыр. Брифинг барысында қалалық жедел жәрдем станциясының бас дәрігері қаладағы эпиджағдайдың күрделенуіне байланысты. 103-тегі шақыртулардың күрт көбейгендігін алға тартты. Өткен тәуліктің өзінде 2600 шақырту қоңыраулары түсіпті. Соның ішінде 400-і пневмониямен ауырған науқастар. Пациенттердің 70-90% өз бетінше емделіп, өкпелерін қабындырып алғандарында байқамай қалыпты. Біз дәрменсіздік танытып отырмыз. Өйткені 90-80% өкпесі құрып келген адамға біз не салсақ та құтқара алмай отырмыз кейбір сәттерде. Бұл дәрменсіздік, дәрменсіздігіміз емес, амалымыздың жоқтығы. Соған жеткізіп келгеніне өкінеміз. Өкініштің арты өлімге келіп жатыр. Қалада жұқпалы аурулар ауруханасы біреу болғандықтан ауыр халдегі 345 науқас осында ем қабылдауда. Оның 129-ы жансақтау бөлімінде жатыр. Сондай ақ ауыр халдегі 88 науқас аппаратқа қосылыпты. Мамандар қазір дельта штамына байланысты жаңа емдеу қаттамасы шыққанын айтады. Оған сай, вирусқа қарсы препараттарды алғашқы 12 күннің ішінде қабылдау керек екен. Ал науқастардың дені ауруын асқандырып, 13-ші және 14-ші күннен соң келгендіктен ем шаралары бірден нәтиже бермейді. Мақпар Испаева, Ролан Рүстем, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.